ұрып соққаны үшін баптар әкімшілік құқық бұзушылық кодексінен алынып тасталып, сәйкесінше қылмыстық кодексқа 108 прим 1 бабы, денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіргені үшін, және 109 прим 1 бабы ұрып соққаны үшін баптар криминализацияланып, олар қылмыстық кодексқа енгізіліп отыр. Бұл жердегі біз бірнеше аспектіге тоқталып өткіміз келеді. Бұл тек қана әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етумен қатар барлық азаматтарға, яғни осы баптарға тап болған Қазақстанның барлық азаматтарына қарастырылатындығын атап өткіміз келеді. Бұндағы негізгі мақсат бұл құқық бұзушылықтарды болдырмау және азаматтардың жауапкершілігін күшейту. Бұдан бөлек жаңа редакцияда денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтірген үшін 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылады. Сонымен қатар жаңа редакцияда денсаулыққа қасақана орташа зиян келтірген үшін 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылады.